сегізінші қаңтардан бастап алматы қаласы мен алматы облысында алты жүз жетпіс бес күдікті ұсталды ұлттық қауіпсіздік комитеті ішкі істер және қорғаныс министрліктері мен ұлттық ұланның арнайы бөлімшесі олардан бірқатар затты тәркіледі автокөлік пен үй жайын тінту кезінде полицейлерден тартып алған қару жарақты оқ дәрілер құқық қорғау органдары қызметкерлерінің жалған құжаттарын тапқан сонымен бірге жарық дыбыстық гранаталар шлемдер қалқандар тәркіленді тоналған тұрмыстық техника мобильді құрылғы киім де табылған ұлттық комитеті құқықтық тәртіпті сақтап оны қалпына келтіру үшін ел азаматтарын көмек көрсетуге шақырды